Оралда облыстық жастармен жұмыс жөніндегі ресурстық орталығының ұйымдастыруымен Ақжайық еріктілер атауымен жастарды шыңдауға арналған конференция өткізілді. Басты мақсат облысымыздағы волонтерлік корпусты дамытып, жұмысын жандандыру. Толығырақ тілшеңмесінде. Облыс бойынша 5000-ден астам жас отандықтар бар болса, соның 100-ден астамы жас саясаткерлер санатында бір жылдық оқу курсынан өтуде. Басты бағыт өңірде еріктілер корпусын дамытып, топтарды жасақтау. Қайырымдылық және басқа да шараларды ұйымдастыруға белсене атсалысу. Еріктілер жастық жігермен жұмыс жасап, жақсылықтың жаршысы болуы шарт, дейді ұйымдастырушылар. Жас отан жастар қанаты жалпы облысымыздағы үлкен жастар ұйымдарының бірі болып табылады. Жалпы жас отан жастар қанаты әртүрлі бағытта жұмыс жасайды. Мысалы, ардагерлерді ардақтайық акциясы бойынша, ардагерлерді ардақтайық бағдарламасы бойынша жобасы аясында ардагерлерге көмектесіп, қайырымдылық шараларын өткізетін болса, жастар отанға жобалары аясында арнайы қоғамдағы әлжуаз топтары болсын, әртүрлі ақпараттық жүйелер бойынша кеңес орталығы құрылған, сол бойынша арнайы қала тұрғындарына кеңес береді. Студенттік өзін-өзі басқару жастардың қоғамдық өмірге белсенді түрде атсалысып, тұлға ретінде жан-жақты дамуына септігі тиері анық. Сонымен бірге жоғарғы оқу орындарындағы оқытушы ғалымдармен тығыз байланыста жұмыс жасауға негіз болары сөзсіз. Жәңгір хан атындағы Батыс Қазақстан аграрлық техникалық университетінің студенттік ректоры Мөлдір Сапардың пікірі осыған саяды. Студенттердің өзін-өзі басқару жүйесі жоғарғы оқу орындарында зор беделге ие деп айтуға толық негіз бар. Оны біз күнделікті жұмыс барысында анық байқап жүрміз. Белсенді жастардың қатысуымен өткізілетін шаралар осы ойымызға айқын дәлел. Еріктілерге арналған шараға қаладағы 4 жоғарғы және 20-дан астам арнаулы оқу орындарының студенттік өзін-өзі басқару ұйымдарын жетекшілері мен еріктілер қатарында қызмет атқарып жүрген студенттер қатысып, өзара ой пікір алмасты. Лұқпан Елеу, Ербол Меңдіғалиев, Елдар Аюпов, Ақжайық телеарнасы.